Тамаша жігіттер, түрлетіңіздер. Көңіл күйлеріңіз жоқ қой, бәрі жақсы жігіттер? Көңіл күй жақсы. Армияда болмаған сияқтысыздар ғой, ә? Болдық армияда. Болдыңыздар ба армияда? Болдық армияда. Өте керемет бүгін қымбатты көрермен, бүгінде міне қазақ спортына өзіне үлес қосып жүрген Жанбота мырза және Жайдар мырза келіп отыр. Енді бүгінгі тақырыпты біздің түрімізге қарасаңыз 30-шы маусымның 1-7 мамырында отқан сияқты кейіпте отырғанымызбен, біз енді қазақтың азаматтарының рухын көтерейік деп, мына кішкене азаматтықты қалыптастырайық, мына жігіттердің бойындағы батылдықты, жүректілікті арттыру мақсатында бүгінгі тақырыпты осылай алдық та, сосын айтқаннан кейін өзіміз костюм киіп отырғанын ыңғай шығар деп, енді ыстық болса да қалыңдау сияқты, иә, терлеп отырмыз, біліп отырмыз. Осындай киіммен, әскери киіммен сіздерді қарсы алдық. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай, бәрі жақсы ма? Керемет. Таңертең нешеде тұрасыздар? Алтыда. Алтыда тұрады. Дұрыс айтасың, міне әскерде болған азаматтар таңертең алтыда тұрады дейді. Алтыда тұрады. Әскери өмір несімен есте қалды? Жігіттер шым шымдап сыр шерте отырайық. Жанбота. Әскерде болмаған ғой. Болғандардың, мен сияқты ғой, болғандардың қасынан қалмайды, иә? Бізде Жанбота ұлттық құрама командасы мүшесі, қазір әскерде болмаса да. Иә, бірақ иә. Дзюдодан халықаралық дәрежедегі додаларда ел намысын қорғап жүрген ең табысты спортшылардың бірі екенін білеміз, және спорт шебері екенін жақсы білеміз. Енді былайша айтқанда әскерге барғанмен бірдей ғой. Әскерге барғанмен бірдей. Енді өзіңіз әскерде болған сияқтысыз. Әскерде болғам, иә, Қапшағайда. Қапшағайда болғам, жаңағы парашюттан секіретін әскерде. Парашюттан секіріп десантта. Ой, тамаша. Сол жерде бошымызды атқардық. БДВ ме еді? ДШБ. А, ДШБ. ДШБ, иә. Сол жерде әскерлік борышымызды атқардық енді. Әскерге барған дұрыс деп ойлаймын негізі. Әскерге, өйткені әскерде жігеріңді, өзің қандай азамат екеніңді біліп қайтасың. Өз өзің тәрбиелейсің біріншіден. Азамат болып келесің ғой әскерден, бір жақсы. Өзіңіздің ұлыңызды жіберетін бе едіңіз әскерге? Әрине, әрине жіберуші едім. Енді қазіргі таңда көп ата аналар қарсылық білдіріп жатыр. Бір құжаттарды рас, шындыққа жанаспайтын қағаздарды дайындап, әрекеттерге бару мүмкін. Майтабандар көп қой бізде. Бізде классикалық ол халық қойының бір жолы ол майтабан деген әңгіме ғой. Мен ана әскерге оқу бітіріп, соны неге военкоматқа шақырды, сол жерде мен де ойладым, бармай ақ қояйын, ары қарай күресем ғой әлі деп, ол кезде енді күресіп жүрген кезіміз. Содан кейін военкоматқа шақырғаннан кейін бардық та, сол медосмотрды өтіп, ойладым, медосмотрды өтіп, бір жыл шегеріп, бір жыл демалыс ала тұрайын деп ойлағам. Сол жерде майор бір кісі, не әскерге барудан қорқасың ба дейді да маған. Жоқ, қорықпаймын дедім. Оны неғып бармайсың дейді. Өзім намыстанып кеттім де, бір сөзіне соны неғып бармаймын, қорқам ба деп. Сөйтіп ертеңінде уже неге кетіп қалдық, әскерге кетіп қалдық. Сөйтіп әскерде оқып қайттық. Қанша жыл болдыңыздар? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл болдыңыздар. Бүркеншігесім болады дейді ғой әскерде. Ау. Бүркеншігесім, лақап аты. Лақап аты. Әскерде лақап атымыз әртүрлі болды ғой. Жако дейді көбі. Жақсы таңдап алды. Жақсы таңдап алды. Жақсы таңдап алды. Түр сымбатына қарасам, еден жумаған сияқты, керісінше жуғызған сияқты. Жоқ, ол жерде... Әлде жудыңыз ба? Ол жерде бәрі болады ғой. Еден жумадым деп айтуға болмайды. Өйткені кезекші болып шығасың. Басында кезекші болған кезде енді өзің тұратын жеріңді өзің әріне жуасың, саған ешкім ол жерде жуып бермейді. Өз жеріңді өзің тұратын жерді таза ұстаған дұрыс. Құрметті Қазақстан, құрметті таңғы хабар ұжымы, Қазақстандағы жалғыз адам, еден жуған жалғыз адам шындықты айтты. Бәрекелді. Шынымен де бәрі жуғызып келеді, сөйтсе бәрі сізге жуғызады екен ғой. Бәрі маған жуғызған болса ғой. Жанбота мырзаға жуғыздырады екен. Енді шәкіртіңіз туралы білгіңіз келеді. Шәкіртіміз қазір ұлттық құрамада, бұйырса олимпиадаға, паралимпиадаға жолдама алдық. Осы жолы Англияда халықаралық жарыста болып келді. Гран-приде күміс жүлдегер болды. Және енді бұйырса енді екі айдан кейін паралимпиада Японияға. Дайындық қалай? Дайындық өте жақсы, керемет. Жалпы енді өзіңізді әңгімеге тартайын. Өзің бір сыр суыртпақта әңгіме айтпасаңыз, өзіңіз нағыз спортшы сияқты бір адамның қас қағым сияқтын бақылап отырады екен, әр әрекетін бақылап отырады екен. Өте қырағылығыңызға тәнті болып отырмын. Енді әскери өмір, әскери жалпы ер азамат, азамат болып қалыптасу үшін қандай саланы меңгерген дұрыс? Айтыңызшы, спортқа байланыстырып айтсаңыз тіпті жақсы. Енді негізі ең бірінші білім керек. Білімсіз болған спорт негізінде. Ол да кішкене олқы жерлері бар деп ойлаймын.
енді біз ұстаздарымыз бар, спорт академия туризмда да бізге білім жақсы берді. Оның алдында интернатта оқып, Ибрагим Жүсіпбаев атындағы 4-ші интернатты, мектеп интернатын тәмамдады. Енді ол жерді жақсы бітіріп шықтық. Ең бірінші адамға білім керек деп ойлаймын. Одан кейін спорт пен білім екеуі қатар жүрсе, нұр үстіне нұр деп ойлаймын. Енді әрбір спорт түрінің өзінің ерекшеліктері бар, иә. Каратэ ол рухты талап етеді. Енді қазақ күрес ол бір айла тәсілдерді қолдану арқылы жаңағы не дейді, төбелесудің түрі. Ал дзюдоның ерекшелігі қандай? Қазақша күресте мысалы, ол жерде партер дейді ғой, жерде отырып күресу жоқ. Ал дзюдо күресінде жаңағы ауырту тәсілдері бар, қылқындыру тәсілдері бар. Өте күрделі күрес деп айтсақ, вот айырмашылығы сода. Енді бір өміріңізге бір қауіп төніп, денсаулығыңызға зақым деген кездер болған жоқ па? Спорт болғасын әрине болады, енді спорттың ең ауыр сәттері деп айтсақ болады. Жарақат алған кездер болады, бірақ Аллаға шүкір емделіп, сағымызды сындырмай, ары қарай осы спортты жалғастырдық. Енді сөзіңізді өзіңізге бұрсам деп отырмын. Енді былайша айтқанда шәкірттердің рухани әкесісіз ғой. Әр баланың жетістігі ол өзінің туған әкесімен қатар осы жаттықтырушының да бір жан дүниесіне қозғау салатыны аз емес. Басқа қандай шәкірттеріңіз бар? Кімдер тәрбиелеп жатырсыз? Жалпы қазіргі спортшылардың жеңіске деген құштарлығын қалай бағалайсыз? Сіздің кезіңіздегі спортшылар мен қазіргі спортшылардың арасындағы айырмашылық бар ма? Мына дайындық барысындағы сәттерге шолу жасай отырып айтып беріңізші. Қазір енді біз тәрбиелеп отырған және жаттықтырып отырған ұлттық құрама және Қазақстанның әр жер мүшесінен әр облыстан өңірінен деп айтайық. Әр салмақта көптеген балуандар бар. Соларды біз тәрбиелейміз. Ол жерде әр балуанға келетін болсақ, оның әр қайсы әр түрлі, әр салмақта әр түрлі көреседі. Соларды тәрбиелеп отыр. Ал енді біздің кезіміздегі спортшылар мен қазір спорт деген жылдан жылға дамып келатыр ғой. Техникалық тұрғыдан бар жағынан және ол жерде техника, психология, тактика және даже фармакологияда ол жерде рөл атқарады. Жылдан жылға дамып келе жатқаннан кейін жылдан жылға дайындық күшейе бастайды. Әрі қарай өз өзіңді және жаттықтырушы ретінде өз өзіңді дамытпасаң, шеберлігіңді дамытпасаң, жаттықтырушылық шеберлігіңді бір орында қалып қаласың. Яғни бұрынғыдай күш атасын танымас дегеннің күш атасын танымас деген ол ештеңе ондай көп шеше қоймайды. Енді бірақ күш керек. Күш айтады ғой, күші бар алып та жығады, шалып та жығады деген. Күш енді бірінші күш керек деп ойлаймын. Ары қарай жаңағы психологиялық дайындық, және тактикалық дайындық, және басқа моральдық дайындық дегендердің бәрі керек. Енді жаттықтырушы бір жағынан мотивация беретін де бір ұстаз. Оқушыларыңызды, шәкірттеріңізді қалай ынталандырасыз, қалай қанаттандырасыз? Әр спортшыға арқалай кейбіреуіне ұрып айтасың, кейбіреуіне ақылмен айтасың, еркелетіп айтасың, сол секілді ғой енді. Әрқайсының бабын табу керек. Әрқайсының бабын әрқалай табасың ғой. Ұрып айтасың деген кезде. Ұрсып айтасың, ұрсып. Ұрсып айтасың деген кезде кішкене жұмсату керек. Жиі ұрса ма сізге? Жоқ, маған еркелетіп айтады. Еркелетіп айтады ма? Жалпы әр жетістігіңізге байланысты қалай дайындайды сізді бір жарысқа шығар алдында? Шаттықтырушы айтып беріңізші. Енді әр спортшының өзінің техникасына қарай, күресіне қарай, әр спортшыға өзіне жеке әдістер қояды, жеке тактика, сол бойынша дайындайды тұрсымыз. Жақсы, тамаша. Англиядағы жарысқа сұрақ енді. Англиядағы жарыс енді шын мәнісінде, бұл енді Қазақстан деңгейіндегі емес, енді әлемдік деңгейдегі үлкен дода болғаннан кейін, ол жердің спортшылардың дайындығы да, олардың қарымы да өзгеше деп есептеймін. Қалай өтті жарыс? Жарыс өте керемет өтті. Қарсыластар қандай болды? Қарсыластар да өте мықты. Финалдық белесуге жолдама алған қарсыласым екі рет ұтылғанмын осыған дейін. Осы жарыста осы бапкерлердің арқасында, дайындығының арқасында, өзіміздің дайындығымыздың арқасында, тынбай еңбектің арқасында осы финалдық жолдаманы осы украиналық Назаренко деген, Александр Назаренко деген спортшы бар мықты. Сол спортшыны жеңіп финалға жолдама алдық. Керемет, керемет. Қандай әдіспен өтті осы? Оған қазақ күресінде жартылай жеңіс дейді, а дзюдо күресінде базари дейді. Базари әдісімен өттіңіз, иә? Базари дейді. Енді ұстаздан шәкірт озар дейді, сіздің де болашақта бәлкім шәкірт тәрбиелейтін ойыңыз бар шығар.
Енді бұл салада жүргеннен кейін? Негізі я бар, шәкірттер берейтін. Кішкене қорқақтап айтқан сияқты болды ма? Кішкене асылдырмыш. Ойланып айтқан. Сақпақты сияқты болды. Тамаша. Ал енді қайтадан әскери өмірге оралайық. Әскери қызықтар ол мәңгілік тақырып қой. Үлкендер бас қосса да ер азаматтардың бір рухын шыңдайтын да бір орта ғой негізі. Шынды керек соңғы кездері бір сары басылымдар, шоу бизнеске, әлеуметтік желіге байланып қалған заманда кейде нағыз ер жүректілікті, осы нағыз қандыгөлек жолдастардың осындай бір қызықты әңгімелерін жиі ести алмаймыз. Әскерде қандай қызықтар болды? Аға айтып отырсаңызшы. Әскерде қызық көп қой. Барғаннан бастап қызық болады, аяғына дейін қызық болады осы. Біздің Мейрамбек енді отан алдындағы борышын өтемеген. Бізде анау ең бірінші жаңағы парашюттен секіруге болдық қой, соған дайындаламыз. Парашюттен секіруден алдында сен жаңағы өзің парашютыңды өзің жинайсың. Жинайсың, қайтадан ашасың, қайтадан жинайсың, қайтадан күнде жинай бересің. Вертолет келгенше жаңағы вертолетіне тікұшақ 10 күннен кейін келеді десе, 10 күн бойы жаңағы соған асығасың да жаңағы. Содан кейін жаңағы неге барасың? Секретін не дейді? Алаңға. Соған барасың. Ол да біраз километр да. Бір 10 километр барасың, қайтасың. Анау тікұшақ келмей қалуы мүмкін ол. Ауа райының өзгерісіне байланысты жаңағы парашюттен секіруге қолайсыз жағдай болуы мүмкін. Сөйтіп бір күн жоқ, екі күн жоқ анан тосып отырасың. Сағат 1-де келу керек болса, сағат 12-ге дейін отырасың тосып анан. Содан бір кезде келмей ақ қойса екен, бірге жақындаған кезде келмей ақ қойса екен деп ойлайсың. 3 күн жүрдік сөйтіп. 3-ші күні жаңағы бірінші секірген кезде қобалжисың ғой жаңағы. 3-ші күні әзер дегенде жаңағы ауа райының қолайлы жағдайына байланысты біздің тікұшағымыз келді. Сөйтіп секірдік. Біріншісінде енді қорқынышты болды секірген кезде. Бірақ енді амал жоқ, секіресің. Бұйрықты орындау керек. Секіріп бара жатқан кезде парашют ашылмай қалса деген бір қорқыныш үрей болады шығар. Жоқ, парашют ашылмай қалса деген басында болады, бірақ енді ол жерде парашют деген 99.9%-ға ашылу керек. Өйткені сен өзің жаңағы ашасың и мен жерде приборым болады жаныңда, ол өзі автоматты түрде тоже парашютты ашады. Содан кейін кішкене ашылады ғой парашют. Бәрі өзіңе деген бір сенімділігің күшейеді. Өзіңе деген сенімділік болады. Бірақ енді секірген кезде, парашюттің ашылған кезде ол енді ең жақсы сәт деп ойлаймын. Өйткені аспан деген тып-тыныш болады. Тып-тыныш аспан деген бір 3 минутқа демалып. Жерге қонғанда проблема басталады ма? Жоқ. Несие, үйдің проблемасы, басқа проблема басталып кетеді. Ол жерде әскер ғой, әскерде проблема. Әскерде айтпақшы, әскерде проблема болмайды. Өз өмірімен шатастыра беремін осы. Тырсақ тырсақ. Енді әскери өмірдегі жаңағы Мейрамбек көрмеген енді сіз айтып баяндап жатсыз, тамақтану қалай болды? Ол жақта бір ыстық таңғы ас деген сияқты болды ма? Әлде бір үйдің тамағын сағынатын кез сағынған шығарсыздар? Үйдің тамағын әрине сағынасың. Өйткені үйдің тамағын ол жетпейді. Ол жаңағы любой ресторанға барсаң да үйдің тамағын сағынасың ғой. Сол секілді тамағы жаман болды деп айтпаймын, жақсы болды. Тамағы жаман болса, жаман болмаса бәрі әскерде жүрмейді ғой. Енді соңғы сұрақ, әскер десе бірден алшақтағы ара қатынас еске түседі. Қандай қатынас? Сезім ғой, қыз бен жігіттің арасындағы сезім. Енді сіз әскерге кетіп бара жатқан кезде сүйіктіңіз болды ма, қалай шығарып салды? Ол кезде жолым болды десеңізші. Өзім сәт солай түсті, өзім жеп жеңіл кетіп қалдым ертең. Бір күннің ішінде. Енді жора жолдастарыңыздың арасында бір кәдімгідей хат алмасып, бір бірін сағынысып жүрген болды ондай, иә. Кейін жағдайда жігіттер ренжіп жатады ғой, күтпеді, тұрмысқа шығып кетті деп. Хат алмасу жайында бір айтып берейін. Жаңағы біз жаңағы бара салған күні әскерге хат жаздырды, үйлеріңе хат жазыңдар деп. Соны жаңағы хат жаздық, жүреді осындай осындай Қапшағайға жеттік, аман есен біздік. Соны салып жіберген, содан кейін бір жарым айдан кейін не болады? Борышымды ант қабылдап, соны бір күндік жаңағы демалысқа жібереді. Соны үйге келдім де, соны хатты алдыңдар ма десем, жоқ алған жоқпыз хат дейді де. Сол почтаны барып тексерсем, сол өз хатымды өзім алып тұрмын ғой. Үйде қарамаған. Үйдегілер қарамаған, өз хатымды өзім алып, өзім оқыдым содан кейін. Қызық болған екен, иә.
Шынын әнсінде бүгін өте қызықты әңгіме қозғап жатырсыз. Енді бұл дейтін нағыз ер азаматтар үшін өте пайдалы болды деп есептеймін. Себебі қазір бір-бірімізді тәрбиелейтін, бір-бірімізге тәлім, тағылымдық бағыттағы дүниелерді насихаттайтын уақыттың өзі ғой. Сондықтан біздің студиямызға келіп, осында келелі әңгімеңізді айтып, жаттықтыру саласындағы сонымен қатар азамат болудың үлгісін көрсете білгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Алдағы олимпиадада бағың жансын, шыңнан шыңға қазақтың абыройын әлемдік деңгейде танытуыңызға біз сенеміз және әрқашан жанкүйер болатынымызды айтқым келеді. Рахмет көп. Иә, сіздерден таң хабардың көрермендеріне таңғы тілек, мотивация болсын. Иә, рахмет. Айтыңыз. Енді барлық жастарға әскерге бару міндетті деп ойлаймын. Өйткені ол жерде біріншіден өзің туып өскен ата-анаң тұратын туған жеріңді борышыңды атқарасың, қорғайсың. Екіншіден өз-өзің тәрбиелейсің екіншіден. Ең маңыздысы жәнегі жігіттік қасиетің тәрбиелейсің әскерде. Әр азамат ойлаймын, әскерден кейін ол басқалай жақсы жаққа өзгеріп келеді деп. Өйткені бір жыл, қазір бір жыл ма? Бір жыл ғой. Бір жылда біраз нәрсе өзгереді ғой адамның психологиясында. Сол дұрыс жағына тәрбиелейді деп ойлаймын негізі. Мен әр жәнегі, әр спортшыға, әр жас балаға оқудан кейін өзім ұстазмын және қазақтың спорт және туризм академиясында оқудан кейін бірінші әскерге барасыңдар ма деп сұраймын. Әскерге жолдама жіберемін. Өзім әскер борышымды атқарған жерге, сол жерге жолдама жіберемін, сол жерге барыңдар деп. Басқасында дұрыс деп ойлаймын әскерге барған. Тамаша. Сіздің тілегіңізді. Енді мен өзім әскерге бармасам да ойлаймын, әскерге барған дұрыс деп. Өйткені ағаларым әскерде болған, әкеміздің айтып отырады. Әскердегі қызықтарын, әскердегі осындай әскерге баратын жігіттердің ер жүрек болып шығатындығын. Сондықтан әскерге бармағандар әскерге барсын деп айтамын. Тамаша, тамаша, рахмет. Таңғы тілек қалу болады дейді ғой. Сізге жеңіс тілейміз. Алдағы паралимпиада ойындарында жеңіспен оралуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Таңғы хабар ұжымынан біз сізге қолдау көрсетуге дайынбыз. Дайынбыз. Біз отырамыз, асыл зат екенбіз. Алға, алға.